Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, Алла субхана ва тағаланың қалауымен имам Абу Хамид ал-Ғазали рахмахуллахтың Ихия улумиддин кітабы бойынша өтіп жатқан дәрістерімізді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен китабу адабил ульфати вал ухуа, яғни бауырластық кітабының, бауырластық бабының мәселелерін үйреніп жатырмыз, және соның ішіндегі жалпы мұсылман мен мұсылманның арасындағы міндеттер, жалпы адамдармен араласудағы әдептер тақырыбын үйреніп жатырмыз. Және осы тақырыпта имам Ғазали рахмахуллах келтірген тағы да бір міндеттер, біз бірнеше сабақтар бойы осы мұсылманның міндетін мұсылман бауырының алдындағы үйреніп жатқан болатынбыз. Сол міндеттерден тағы да وَمِنْهَا أَنْ يَصُونَ عِرْضَ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ وَنَفْسَهُ وَمَالَهُ عَنْ ظُلْمِ غَيْرِهِ مَهْمَا قَدِرَ وَيَرُدُّ عَنْهُ وَيُنَاضِلُ دُونَهُ وَيَنْصُرُهُ. Сондай-ақ тағы бір міндетіміз бұл мұсылман бауырымыздың ар намысын, оның жанын, малын зұлымдықтан қорғау. Қолыңыздан келгенше мұсылман бауырыңыздың ар намысын қорғау, сақтау сіздің міндетіңіз болып табылады. فَإِنَّ ذَلِكَ يَجِبُ عَلَيْهِ بِمُقْتَضَى أُخُوَّةِ الْإِسْلَامِ. Бұл мұсылман бауыр болғаннан кейін сізге мұсылман бауырыңыздың ар намысын қорғау, ар намысын сақтау, оның дүниесін сақтау, оның жанын сақтау сіздің міндетіңіз болып табылады. Абу Дарда радиаллаху анху айтады, бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жанында отырған кезде бір кісі екінші бір кісіні сынады дейді. Сонда сол мәжілісте отырған бір сахаба әлгі сыналған, сынға алынған кісіні қорғаштап сөйлейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сонда айтты дейді: «Мән радда ан ирди ахихи кана лаху хижабан минан нар». Кімде-кім өзінің бауырының ар намысын қорғаштайтын болса, оның бұл ісі ертең қияметте тозақтан қалқан болады. Тозаққа хижаб, яғни бір перде, тосқауыл болады деді. Хадисті имам Тирмизи рахмахуллах риуаят еткен. Яғни, егер сіз өзіңіздің мұсылман бауырыңызды қорғаштайтын болсаңыз, онда ертең қияметте сол ісіңіз иншалла тозаққа қалқан болады. Және басқа бір риуаяттарда Алла тағала оның ар намысын қияметте қорғайды дейді. Сіз бұл дүниеде бауырыңыздың ар намысын қорғай білсеңіз, ертең Алла тағала сіздің ар намысыңызды қияметте қорғайды, сақтайды иншалла. Жалпы мұсылман адам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам хадисінде айтқандай: «Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи». Өзіне жақсы көрген нәрсені бауырына жақсы көрмейінше мұсылман бола алмайды, толық мұсылман бола алмайды. Енді сол жерде сіз сынға алынатын болсаңыз, өзіңізді қорғаштайсыз ба? Қорғаштайсыз. Сіз сын алсаңыз, естіген кезде қиналасыз ба? Қиналасыз. Енді иманыңыз кәміл болу үшін, иманыңыз толық болу үшін бауырыңызға да сондай мәміледе болуыңыз керек. Яғни бауырыңыз үшін де қинала білуіңіз керек. Өзіңіз үшін қалай қиналсаңыз, жаныңыз шығып кетеді. Сол жерде олай емес, негізі былай, мен былай істеген едім, былай деген едім деген секілді сөздерді айтып, сол жерде бірден адвокаттық қызметке кірісіп кетесіз. Яғни өзіңізді қорғаштай бастайсыз. Енді бауырыңыз сыналып жатқан кезде, қой солай ма? Білмеппін де басыңызды шайқап отыра берсеңіз, немесе олай істемесеңіз де, яғни әңгімені қоздырмасаңыз да ары қарай үндемей отыратын болсаңыз, бұл сіздің иманыңыздың әлсіздігін көрсетеді. Иманыңыздың әлсіздігін көрсетеді. Бауырыңыз үшін қинала білуіңіз керек. Бауырыңыз үшін қайғыра білуіңіз керек. Бауырыңыз үшін, өзіңіз үшін қалай әрекет етесіз, қалай өзіңізді қорғаштайсыз, бауырыңыз үшін де солай әрекет етуіңіз керек.
Өйткені өзіңізге жақсы көрген нәрсені басқаға да, басқа бауырыңызға да жақсы көре білуіңіз керек. Олай болмаса, бұл сіздің иманыңыздың толық емес екендігін, иманыңызда кемшілік бар екендігін көрсетеді. Біз бұл нәрсеге көптеп өмірімізде кездесеміз. Әйтеуір бір жерде отырған кезімізде бір бауырымыз сыналады. Біреулерді жамандайды, сыртынан өсек айтады. Сол кезде көбінесе үндемей қаламыз. Егер айтылып жатқан сөздің жала екенін білсеңіз, және тіпті жала болмаса да, ол орынсыз ғайбат болса, яғни ешқандай ол жерге қатысы жоқ әңгіме, біреуге ескерту жасап жатқан жоқ, біреуге бағана насихат етіп жатқан жоқ. Ондай жағдайда айтылып жатқан нәрсе рас болса да, сіз сол жерде тұрып, бауырлар тоқтаңдар, бұл айтып жатқан нәрселерің дұрыс емес, бұл ғайбат болып есептеледі деген секілді сөздерді айтып, егер ол бауырды жақсы білетін болсаңыз, оны қорғаштап, осылай іс-әрекет жасауыңыз керек. Осылай ететін болсаңыз, иншалла, бұл сіздің иманыңыздың кәмілдігін, иманыңыздың дұрыстығын көрсетеді. Келесі міндетіміз бауырымыздың алдындағы бұл тәшмитул атис дейді. Яғни түшкірген кезде әлхамдулилля деп айтатын болса, оған ярхамукаллах деп жауап беру. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түшкірген адамға қатысты айтады: яқулу алхамдулилля, әлхамдулиллах деп айтсын деді. Ва яқулу лази юшмитух, немесе юшаммитух, енді жанында тұрған адам ярхамукумуллах, немесе ярхамукаллах, Алла сені рахымына бөлесін деп жауап беруі керек. Сол кезде түшкірген адам яхдикумуллаху ва юслиху балакум деп қайтадан жауап қайтаруы керек. Бұл сіздің міндетіңіз болып табылады. Бауырыңыздың ақысы. Ол түшкіріп әлхамдулилля десе, оған ярхамукаллах деп жауап беруіңіз керек. Егер айтпаса, онда есіне салыңыз. Негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеті бойынша түшкірген кезде әлхамдулилля деп айту керек. Егер біреу әлхамдулилля деп айтатын болса, ярхамукаллах деп оған жауап беруің керек деп сол жерде үйретіп қоятын болсаңыз, бір жағынан бұл сіздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін тірілтуіңіз болып табылады. Яғни бір адамның соған амал етуіне себепші болдыңыз. Оның иншалла сауабы Алла тағаланың алдында өте үлкен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тағы бір хадисінде айтады: юшамматул атис ал-муслим иза атаса саласан фа ин зада фа хуа зукам. Хадисті имам Абу Дауд Абу Хурайра радиаллаху анхудан жеткізеді. Мұсылман адам түшкірген кезде оған 3 рет ярхамукаллах деп айтылады дейді. Фа ин зада, егер одан артық тағы да түшкіретін болса, фа хуа зукам, онда ол сырқаттанып қалған адам дейді. Сырқаттанып қалған адам. Егер 4-ші рет тағы да түшкіріп жатса, оған не дейсіз? Бағанағы Алла шипасын берсін деген секілді сөзді айтасыз. Немесе үйіңе барып терафил ішіп ал, басқаларға жұқтырасың деп артынан тағы да сөзіңізді айтатын қосып қоясыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдында бір кісі солай түшкірді. 3 рет түшкірген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ярхамукаллах деп айтты. 4-ші рет түшкірген кезде иннака мазгум, саған тұмау тиген деген сөзді айтқан еді. Хадисті имам Муслим рахмахуллах жеткізген. Абу Муса ал-Ашари радиаллаху анху айтады: яһудилер пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдында әтейілеп түшкіретін еді. Ондағы ниеттері, мақсаттары пайғамбарымыздан ярхамукаллах деген сөзді есту. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам оларға яхдикумуллах, яғни Алла сендерді хидаятқа бастасын деп айтатын дейді. Яғни оған ярхамукаллах деп айта алмайсыз. Неге? Өйткені ол Алланың мейіріміне, рахмына лайық болу үшін, яғни жәннатқа лайық болу үшін мұсылман болу керек. Мұсылман емес пе, оған сіз хидаят тілейсіз. Яхдикумуллах, яғни Алла саған хидаят берсін, ақиқатты табуды нәсіп етсін, ақиқатқа келуді нәсіп етсін деп осылай дұға жасайсыз. Бұл хадисті
имам Абу Дауд, имам Тирмизилер риуаят еткен. Абу Хурайра радиаллаху анху айтады: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا عطس غض صوته واستتر بثوبه أو يده. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түшкірген кезде даусын бәсеңдететін және киімімен немесе қолымен аузын жабатын еді деді. Түшкірген кезде сіз басқа жаққа қарап, адамдарға қарап емес, басқа жаққа қарап, кішкене бұрылып, қолыңызбен жауып, аузыңызды түшкіруіңіз керек. Кейде адам түшкірген кезде байқамай, мысалы қосымша бір нәрселер шығып кетуі мүмкін. Дастарханда отырған кезде адамдарға ыңғайсыздық тудырасыз. Оның үстіне бағанағы түкірігіңіз шашырайды деген секілді. Сол үшін қолмен немесе киіміңізбен, бағанағы жағаңызбен бетіп жауып, бір жаққа бұрылып түшкіруіңіз керек. Сол секілді адам есінеген кезінде де ислам әдебі бойынша аузыңызды қолыңызбен жабуыңыз керек. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйреткен сүннеттерден болып табылады. Ал енді бір адам дәретханада отырып түшкіріп қалатын болса, имам Хасан рахмаулла айтады: яхмадуллаха фи нафси. Іштей Аллаға хамд айтады дейді. Тілімен емес, іштей бағанағы жүректен өткізіп альхамдулилля деп айтуы керек. Ал дәретханада бағанағы Алланың есімі айтылмайтын жерде тілмен альхамдулилля деген сөзді айтпайды. Келесі міндетіңіз бұл аннаху иза булия бизи шаррин фаянбағи ан ятахаммалаху ва яттақия. Кейде бір мінезі нашар, адамдарға көп зиян тиетін адамдармен араласуға тура келеді. Ондай адамдар болады. Көршіңіз болуы мүмкін, туысқандарыңыздың арасында болуы мүмкін, жамағатта болуы мүмкін. Ондай кезде не істейсіз? Ибн Аббас радиаллаху анхума ва ядрауна бил хасанати саййиа, мұсылмандарға қатысты олар жамандықты жақсылықпен кетіреді, жақсылықпен жауап қайтарады деген аяттың тәпсірінде айтады: айил фухша вал аза бис салами вал мудара. Яғни арсыздықты, жаман боғауыз сөздерді ассаламу алейкум деген секілді жақсы сөздермен және мударатпен дейді. Мударат дегеніміз не? Мударат деген бір адамның зиян тиіп кетпеу үшін онымен жақсы мәміледе болу, оған жылы сөйлеп, күліп деген секілді. Енді бұл мұнафиқтық па? Жоқ, мұнафиқтық емес. Бұл мұнафиқтық емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан, адамдардың ең жаманы адамдар оның зиянынан қорқып, онымен жақсы мәміледе болған адам дейді. Осын бәлесінен аулақ, осын бағанағы әйтеуір бір нәрсе қылып жіберейікші, осы тыныш болсын деген секілді. Кейде адамдар кейбіреулермен осындай мәміле жасайды. Неге? Өйткені біледі, оның тілі жаман, тілі ащы, сол жерде мысалы айқайға салады. Ондай адамдар кейде жамағатта да болады. Әсіресе мысалы жасы үлкен адам сол жерде айқайға салады, ыңғайсыз жағдайға қояды. Немесе кейбіреулер болады, әр нәрсені көрсе біреулердің үстінен арыз жаза береді. Сондай неше түрлі адамдар болады. Солардың зиянның алдын алып, олармен жақсы мәміледе болу, арасында бір хадия беріп қою деген секілді. Бұны шариғатымызда не дейді? Мударат дейді. Мударат, яғни онымен бір сондай саяси тұрғыдан, дипломатиялық тұрғыдан жақсы мәміледе болу. Бұл ешқандай да бір мұнафиқтық емес. Әлбетте мұның барлығы шариғаттың шеңберінде болу керек. Шариғаттың шеңберінде болу керек. Шариғаттың шеңберінен асып мударат жасауға болмайды. Құранда Алла субханала тағала илля ан таттақу минхум туқах деп айтады. Яғни бұны жалпы не деп айтсақ болады? Шариғаттың шеңберінде бір адамның зиянының алдын алу. Мысалы, бір адам біреуді ғайбаттап жатыр. Осының бәлесінен аулақ деп, сонымен қосылып отырсаңыз болады ма? Болмайды. Күнә істеп жатса, күнәсіне қосылуыңызға болады ма? Болмайды. Шариғаттың шеңберінде ғана онымен жақсы мәміледе болу керек. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның алдына бір кісі кіруге сұранды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: биса ахул ашира, яғни сондай бір жаман адам ғой деген сөзді айтты. Жарайды, кірсін деді.
кірген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам онымен жақсы мәміледе болып, жақсы жылы сөзін айтып шығарып салды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұл ісін көрген Айша анамыз: «Я Расулаллах, сен ол кісі жайында осындай адам деп айттың ғой, неге оған осындай бір жылы шырай таныттың, жақсы мәміле жасадың?» деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: яғни адамдардың ең жаманы олардың жамандығынан сақтанып, адамдар онымен жақсы мәміледе болған адам деді. Сахабалардан да келетін сөз бар: «Инна ланабашшу фи вужухи aqwamin ва qulubuna tal'anuhum». Біз кейбір адамдардың жүзіне күлімдеп қараймыз, бірақ жүректеріміз оларға лағнат айтып тұрады деді. Әлбетте, лағнат айту деген кезде бұл жерде оны жақтырмайды, оған сондай бір ауыр сөздерді айтады деген мағынада. Ал негізі лән сөзін тікелей аударатын болсақ, ол деген Алланың мейірімінен қуылу дегенді білдіреді. Енді біреуге Алланың мейірімінен ұзақ бол деп дұға жасауға ешқашан болмайды тірі адамға. Біз бұны бағанағы афатул лисан, тілдің апаттары деген тақырыпта айтып кеткенбіз. Нақты кәпір болып өлген адамға ғана ондай сөзді қолдануға болады. Дүниеден өтіп кеткен және оның кәпір екендігі анық. Мысалы, Әбу Ләхаб, оның кәпір екендігінде ешкімнің күмәні жоқ. Фираун, тағы да басқа да сол секілді, нақты күпірлікте өлгендігі анық болғандарға, Иблис секілді, яғни кәпір екендігі, жалпы тозақ екендігі анық, ондайларға лағнат айтуға болады. Ал тірі адамға лағнат айтуға болмайды. Өйткені лағнат деген сөз, яғни Алланың мейірімінен ұзақ бол деген сөз. Яғни сен ақиқатты таппа, дінге кірмей кәпір болып өл деген мағынаны білдіретін сөз. Сол үшін де ондай сөзді тірі адамға айтуға болмайды. Ең жаман адам болсын бұл дүниедегі, біз ол адамға да Алланың хидаятын, жақсылығын тілейміз. Алланың жақсылығын тілейміз. Яғни жалпы бұл да дінімізде рұқсат етілген амал болып табылады. Әлгі дипломатиялық қарым-қатынас кейбіреулермен. Одан кейінгі тағы бір міндетіміз бұл байлармен араласуды жақсы көріп, міскіндермен, жетімдермен, кедейлермен араласуды жек көрмеу. Бұл жүректің дерті болып табылады. Кейбіреулер мысалы араласқан кезде тек қана қалталы адамдармен араласқанды жақсы көреді. Олардан әйтеуір бір нәрсе жұғады, бір нәрсе тиіп қалар деген секілді оймен. Олармен мәмілесі басқаша, мына жақта қарапайым адамдармен мәмілесі басқаша. Бұл дініміз тыйым салған істерден. Имам Фудайла ибн Аяд рахмахуллах айтады: «Балағани анна набиян мин ал-анбияи қал». Маған жетіп келген хабарлардың бірінде алдыңғы пайғамбарлардың бірі Раббысынан сұрады деді: «Я Рабб, кейфа ли ан а'лама ридака анни». Сенің маған разы екендігіңді қалай білемін деген Раббысына сұрақ қойды. Сонда Алла тағала: «Унзур кейфа ридал масакини анк». Міскендердің саған деген разылығы қандай, соған қарап менің разылығымды білесің деп айтты деді. Яғни егер саған міскендер, жағдайы жоқтар разы болатын болса, онда мен сенен разымын деп айтты дейді. Алла субханала тағала Құран кәрімде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға Абаса деген сүрені түсірді, білесіздер. Абаса сүресінің түсуіне себеп болған, яғни Абаса уа тауалла деген сөз. Абаса негізі кішкене мынау шекенің тыржаюы, шекеңіздің бағана жиналуы. Кейде бір нәрсені жақтырмаған кезде болатын нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір бай қоғамда өзінің орны бар адамды дінге шақырып тұрған еді, мүшрик адамды. Сол кезде соқыр кісі келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен сөйлеспекші болып сөздерін бөлді. Пайғамбарымызға бұл нәрсе жаққан жоқ. Негізі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ісін шариғаттың таразысына салып көретін болсаңыз, бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ісі, яғни шариғаттың шеңберінде. Неге? Өйткені негізінде әл-мәшғулу ла юшғал дейді арабша, яғни бос емес адамды келіп тағы да оны бөлуге болмайды. Негізінде сөйлескенін күтіп тұру керек. Және одан кейін әлгі адам мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір дүниеге қол жеткізу мақсатында емес, дінге пайда тисін деп сөйлесіп тұрған еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам дұғасын білесіздер: «Ва Алла, мына исламды
екі Омардың бірімен қуатта деп айтқан еді. Омар радиаллаху анхуды Алла тағала хидаятқа келтірді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осындай дұғаны жасады. Неге? Өйткені ондай адамдар дінге келетін болса, дінге пайдасы көбірек тиеді. Олардың артынан мысалы ерген адамдар бар, олардың сөзін тыңдайтын адамдар бар. Сол үшін де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұл жердегі іс-әрекеті діннің қамы еді. Діннің қамы, шариғаттың шеңберінде, ол бір кедейді менсінбегендіктен, соқыр адамды менсінбегендіктен болған жоқ. Бірақ соның өзінде Алла тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға сынап аят түсірді. Абаса ва тавалла ан жаахул а'ма ва ма юдрика лааллаху яззакка ау яззаккару фатанфаъуху зикра амма ман истагна фа анта лаху тасадда ва ма алейка алла яззакка. Бір соқыр кісі келген кезде оның кішкене мазасы қашты. Сен қайдан білесің? Сол хидаятты тауып, содан көбірек пайда келер. Ал енді сен сөйлесіп жатқан адам, ол адамнан пайда болмас деп Алла тағала осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға аят түсірген еді. Бұл дегеніміз, адам жалпы араласқан кезде басқа біреулермен бір дүниелік мақсатта адамдарды таңдамау керек. Мынау бай, осымен көбірек араласайын деген секілді ондай таңдау жасамауы керек. Келесі міндетіміз бұл ан-насиха ликулли муслим. Әрбір мұсылманға адал болу, оның жүрегіне қуаныш кіргізуге әрекет ету. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сендердің бірің өзіне жақсы көрген нәрсені бауырына жақсы көрмейінше толық мұсылман бола алмайды деді. Жалпы бұл бәрімізге белгілі дүние. Одан кейінгі міндетіңіз бұл айяуда мардахум. فالمعرفة والإسلام كافيان في إثبات هذا الحق. Ауырып қалған адамды зиярат жасау, оны тану және оның мұсылман болуы осы ақыны оған беруге жеткілікті дейді. Яғни оның ақысы сіздің мойныңыздағы. Бұл ақының бекітілуіне оның мұсылман болуы сіздің оны тануыңыз жеткілікті. Яғни бір қатты тығыз байланыстың болуы немесе көрші болуы міндет емес. Ол адам мұсылман ба, сіз танисыз ба, онда оны барып зиярат ету оның ақысы болып табылады. Сіз сол ақысын беруіңіз керек. Имам Ғазали рахмахуллах айтады: "Ва адабул аиди хиффатул жилса ва қиллатус суал ва изхарур риққати ва дуа бил афия ва ғаддул басар ан ауратил мауди". Барып зиярат еткен кезде ұзағынан отырып алмау керек. Өйткені оның мазасы қашып тұруы мүмкін, ауырып тұрған болуы мүмкін. Ауырып тұрған адамға білесіздер, ұзақ сөз, бағанағы әңгіме еш нәрсе қызық емес. Ол дені сау кезде қызық болуы мүмкін. Деніңіз сау кезде әзіл айтасыз, деніңіз сау кезде бағанағы бауырыңызға анекдот айтарсыз, ұзағынан отырып сөйлескенді жақсы көрерсіз. Бірақ адамның мазасы қашып тұрған кезде оның ешқайсысы сізге қызық болмай қалады. Адам өзінің жанымен әуре болып қалады. Сол үшін де ондай жерде ұзағынан отырмау керек. Және артық сұрақ қоймау, сондай-ақ ол жерде дұға жасау қажет болады. Егер бір мысалы әуреті ашылып қалған болса, немесе ашып қойған болса емдік мақсатта, онда көзді сақтау дейді. Көзді сақтау бар, ол адамға Алла тағаладан дұға сұрап дұға жасайсыз. Қолыңыздан келсе, мысалы деміңізді салып қойсаңыз болады, дем салсаңыз болады қолыңыздан келсе. Усман радиаллаху анху айтады: "Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мен ауырған кезде мені зиярат етіп келді" деді. Сонда маған келген кезде мына дұғаны жасады деді: "Бисмиллахир-рахманир-рахим. У'идзука биллахил ахадис самад аллази лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад мин шарри ма таджид". Хадисті имам Ибн Синни, имам Табарани, имам Байхақилар риуаят еткен. Яғни Алла тағалаға осы сені мазалап жатқан нәрседен сыйынамын, Алла тағала сені сауықтырсын, саған шипа берсін деген мағынадағы дұғаны жасады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге мынандай бір хадис қудуси жеткізген. Хадис қудусиде Алла тағала айтады: "Абди маридту фалам таудни". О пендем, мен ауырдым, мені зиярат етпедің дейді. Сонда пенде айтады: "Кайфа аудука ва анта раббул аламин". Яғни сені қалай зиярат етемін? Яғни сен әлемдердің Раббысың ғой,
қалайша сен зиярат етемін, яғни сен ауырмайсың ғой деп пенде айтады. Сонда Алла тағала айтады: марида абди фулан, пәленше құлым ауырды, егер сен соны зиярат еткенде ләуәжәттәни инда, мені сол жерден табар едің дейді. Мені сол жерден табар едің. Яғни Алланың мейірімін, рахымын, сауабын сол жерден табар едің дейді. Сол үшін де жалпы ауырған адамды зиярат етудің сауабы өте үлкен. Имам Ғазали рахмахулла айтады: "Ва юстахаббу лил алили айдан ан яқул". Ауырып қалған адамға да мына сөздерді айту мустахаб дейді. Яғни жалпы дұғаны жасау. Аузу би иззатиллахи ва қудратихи мин шарри ма аджид ва ухазир. Осы дұғаны айту, тағы да басқа да сондай дұғалар бар. Бағанағы адхибил бәс раббун нас вашфи анта шафи ла шифа илля шифаук шифа ла юғадиру сақама деген секілді. Одан да басқа дұғалар бар. Сол дұғаларды жасап Алла тағаладан шипа тілеу керек. Шипа тілеу керек. Құраннан шипа тілеу керек. Құранда Алла субхана ва тағала: "Ва нуназзилу минал Құр'ани ма хуа шифа". Біз Құранды шипа етіп түсірдік дейді. Имамдарымыз мынау Құрандағы аят бар: "Ва қала расулу я рабби инна қауми иттахазу хазал Құр'ана махжура". Алла тағалаға елші айтты дейді: "Уа Раббым, менің қауымым Құранды тастап қойды". Осылайша пайғамбар өзінің қауымының үстінен Алла тағалаға арызданып жатыр, Аллаға мұңын шағып жатыр. Осы аяттың тәпсірінде ғұламаларымыз айтады: Құранды тастап қою бірнеше көріністе болады дейді. Құранды оқуды тастап қою, Құранды тыңдауды тастап қою, Құранды жаттауды тастап қою, Құранды өміріңізде басшылыққа алуды, негізгі іс-әрекетіңізде төреші етуді тастап қою, оның барлығы Құранды тастап қою дейді. Сол секілді Құраннан шипа іздеуді тастап қою дейді. Алдыңғы сахабалар ауырып қалса бірінші Құраннан шипа іздейтін болған, дем салатын болған. Біз ол нәрсені ойламаймыз, бірден басымыз ауырып қалса бағанағы дәріге жүгінеміз, тағы басқа болып қалса бірден дәріге жүгіреміз. Негізінде мұсылман адам бірінші шипаны Құраннан іздеуі керек. Құран пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бізге үйреткен дұғалары. Осыны бірінші жасау керек. Әлбетте оған да яқин, сенім керек, өйткені Алла тағалаға тәжірибе жүрмейді. Яғни осыны айтайын, жазылып қалармын деген секілді оймен дұға жасауға болмайды. Удъуллаха ва антум муқинуна бил иджаба. Алла тағала дұғамды қабыл етеді деген толық сеніммен дұға жасаңдар дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам. Яғни сеніміңіз толық болуы керек. Солай иншалла Алла тағаладан шипа сұрайтын болсаңыз, Құран арқылы, пайғамбарымыз үйреткен дұғалар арқылы Алла тағала сізге шипасын береді. Енді біреу қайтыс болды. Егер қайтыс болатын болса, тағы бір сіздің міндетіңіз айюшайя жанаизахум, жаназасына қатысу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: "Ман шайя жаназатан фалаху қиратун минал ажр". Кімде-кім жаназаға қатысатын болса, оған бір қират сауап бар деді. Фаин вақафа хатта tudfan фалаху қиратан. Егер қабірге жерленгенше тұратын болса, яғни барып көмуге де қатысатын болса, оған 2 қират сауап бар деді. Хадисті имам Бухари, Муслимдер Абу Хурайра радиаллаху анхуден жеткізген. Басқа бір риуаятта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы қират деген сөзді түсіндіреді. Ал-қирату мислу ухуд. Қират бұл Ухуд секілді деді. Яғни Мәдина қаласындағы Ухуд тауы секілді деді. Хадисті имам Муслим рахмахуллах жеткізген. Алла тағала сізге сол жаназаға қатысқаныңыз үшін бір Ухуд тауындай сауап береді. Егер тағы да барып асығыс болмасаңыз, бір шұғыл жұмысыңыз болмаса, жерлеуге де қатысатын болсаңыз, сізге Алла тағала 2 Ухуд тауындай сауапты нәсіп етеді. Қазір көбінесе адамдар жаназасынан кейін кетіп қалады, жаназасына қатыспайды. Қанша адамдар жаназасына қатыспай бірден барады да бағанағы ас беретін жерге барып отырып алады. Негізі қолдан келгенше барып жаназада сол жерлеуге де қатысып қайту керек. Имам Ғазали рахмахуллах айтады: "Вал қасду минат ташйи' қадау хаққил муслимина вал и'тибар". Енді жаназаға қатысудан мақсат дейді, негізгі адамның көздеген мақсаты бұл мұсылмандардың ақысын өтеу, өйткені бұл оның ақысы сіздің мойныңыздағы. Одан кейін вал и'тибар, бір жағынан ғибрат, содан бір немқұрайлықта, жайбарақаттықта болады, ғафлатта болады. Ядхабул аувал вал ахиру ла ақла ла. Әуелгілер кетіп жатыр,
соңғылар оны ойланбайды, ақылын істетпейді деді. Бұл жерде сол уағызбен әсерлену былай тұрсын, кейде адамдар жаназада тұрып әзіл әңгімесін айтып тұрады, жаназада тұрып темекісін шегіп тұрады. Имам Амаш рахмаулла айтады: «Күнна нашхадул жанаиз, фала надри лиман нуаззи ли хузнил қауми куллихим». Біз жаназаға қатысқан кезде барып кімге көңіл айтарымызды білмей қалатын едік деді. Адамдардың барлығы қайғырып тұрған кезде кім мәйіттің иесі, кім көбірек қайғырып тұрғанын ажырата алмай қалатын едік деді. Бізде білесіздер, адамдардың бәрі күліп тұрады, белгілі адамдар жылап тұрады, көзі қызарып тұрады. Білесіз, сол адамдардың мәйітті жоғалтқанын, яғни адамды жоғалтқанын, сол мәйіттің иесі екендігін. Ал басқалар мына жақта еш нәрсе болмағандай тұрады. Дүние әңгімесін айтып тұрады, кейде саясатты талқылап тұрады. Түрлі осындай бір ғафлатты адамдар тұрады. Имам Амаш айтады: біз кімге көңіл айтатынымызды, кімге көңіл айтарымызды білмей қалатын едік деді. Неге? Өйткені лихузнил қауми куллихим, адамдардың барлығы ол жерде қайғырып тұратын еді деді. Енді жерледіңіз, жерлеп болғаннан кейінгі бауырыңызға қатысты міндетіңіз бұл айязура қубурахум, қабірлерін зиярат ету. Вал мақсуду мин залика дуа вал иътибар ва тарқиқул қалб. Одан мақсат мәйітке дұға жасау, ғибрат алу, жүректі жібіту. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан: «Ма раайту манзаран илля вал қабру афзау мин». Мен қандай да бір қорқынышты жайтты, қорқынышты нәрсені көрсем, қабір одан да қорқыныштырақ деген. Хадис имам Термизи, имам Ибн Мажа, имам Хакимдер риуаят еткен. Омар радиаллаху қабірге барған кезде, қабірді зиярат еткен кезде сақалы суланып кеткенше жылайтын еді. Және ол кісінің айтқан сөзі бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның: «Иннал қабра аувалу маназилил ахира». Қабір ахирет жолының ең бастапқы жағы. Фа инна жаминху сахибуху фама ба'даху айсар. Егер содан құтылатын болса, яғни қабір азабынан құтылатын болса, кейінгісі жеңілірек. Ва иллам янжу минху фама ба'даху ашад. Егер одан құтылмаса, онда одан кейінгісі одан да ауыр деп айтқанын естігенмін деді. Хадисті имам Термизи, имам Ибн Мажа, имам Хакимдер риуаят еткен. Имам Мужахид рахмаулла айтады: адамға ең бірінші тіл қататын оның қабірі деді. Әлгі шұңқыр оған тіл қатады деді. Адамды алып барған кезде былай айтады деді: «Ана байту дуд ва байтул вахда». Мен құрттар мекенімін, жалғыздық мекенімін. Ва байтул ғурба, яғни ғариб деген бір жат жерде жүру. Яғни мен сондай адам жатырқайтын жермін. Ва байтул зулма, қараңғылық жерімін. Фахаза ма а'датту лак. Менің саған дайындағаным осы. Фама а'датта ли. Сен маған не дайындадың деп айтады деді. Егер амалыңызбен баратын болсаңыз, жақсы амалдарыңызбен, құлшылығыңызбен баратын болсаңыз, иншалла сол қараңғы жер нұрланады, жәннаттың бір бақшасына айналады. Егер басқаша болатын болса, онда осы сөзде сипатталғандай болады. Абу Зар радиаллаху анху айтады: «Ала ухбирукум би яуми фақри яума удау фи қабри». Менің сондай бір бейшара болатын күнім жайында айтайын ба, ол қабірге қойылған күнім деген сөзді айтқан. Имам Хатим ал-Асам рахмаулла айтады: «Мән марра бил мақабир фалам ятафаккар ли нафсих». Егер кімде-кім қабірдің жанынан өтіп бара жатқан кезде өзі үшін пікірлемесе, яғни ғибрат алмаса, «Валам ядау лахум», және сол жерде жатқан мұсылмандарға дұға жасамайтын болса, «Фақад хана нафсаху ва хана». Ол өзіне де, әлгі мұсылмандарға да қиянат жасапты дейді. Сол жерде жатқан мұсылмандарға қиянат жасаған болып табыласыз. Имам Суфиян рахмаулла айтады: «Мән аксара зикрал қабри ваджадаху раудатан мин риядил жанна». Кімде-кім көп қабірді еске алатын болса, зиярат ету соған себеп болады. Қабірді, өлімді ұмытпауға себеп болады. Кімде-кім қабірді көп еске алатын болса, онда оның қабірі иншалла жәннаттың бақшаларынан болады. Егер кімде-кім оны еске алмайтын болса, оның қабірі тозақтың бір шұңқыры болады деді. Тіпті имам Раби ибн Хайсам рахимахуллах, сахабалардың ұлы шәкірті табиин, үйінің жанынан тіпті сондай бір шұңқыр қазып қойған. Кішкене жүрегі қатайып бар жатса,
сол шұңқырға кіріп, үстінен жаптырып, кәдімгі қараңғылықты сезініп, ішіне түскен кезде, қиындықты сезінген кезде, Раббирджиун лаалли а'малу салиха, әлгі күнәһар, кәпір болып, тозаққа, азапқа лайық болған адамдардың сөзін айтатын. Олар не деп айтады? О Раббым, бізді қайтара көр, кері қайтара көр, мен бір жақсы амал істеп қалармын деп. Олардың арманы сол болады. Сол сөзді айтып, одан кейін қайтадан шыққан кезде, ал міне кері қайтарылдың, Алла мүмкіндік берді, енді амал жаса деп, өзіне өзі осылай уағыз айтатын болған. Яғни бұл жалпы біздің мұсылман бауырымыздың, жалпы адамдардың алдындағы міндетіміз болып табылады. Имам Ғазали рахмахуллах соңынан жалпылама қысқаша мынандай бір насихат айтып кетеді. Адамдармен мәміле жасаған кезде дейді, «Алла тастасғыра минхум ахадан хайян кана ау майита». Ешкімді өзіңнен төмен санама деді. Ол тірі болсын, өлі болсын, үлкен болсын, кіші болсын, фатахлак, онда сен құрыйсың деді. Өйткені сен білмейсің деді, ол сенен қайырлы, сенен жақсырақ болар деді. Егер ол пасық болса, күнәһар болса, ертең хидаятқа келіп, сенен жақсы халде өлер. Сен қазір жақсы болып жүрген болсаң, кейін жағдайың өзгеріп қалар, білмейсің деді. Әл-амалу бил хауатим, адамдардың амалы соңғы жағымен есептелінеді. Соңғы амалы қандай болады, соған байланысты. Сол үшін де сіз қазір мысалы керемет сауап амалдарды істеп тастадыңыз. Жаныңыздағы бір адам тіпті күпірлікте жүр. Сіз мен одан қайырлымын деп айта алмайсыз. Неге? Өйткені сіз білмейсіз оның қандай халде өлетіндігін. Білесіздер ғой, Омар радиаллаху анху жайында адамдар айтатын еді. Омардың есегі мұсылман болса да өзі мұсылман болмайды деп. Бірақ сол Омар радиаллаху анху қандай адамға айналды. Сол үшін де, яғни тіпті алқаш көрсеңіз де, бір ұрыны көрсеңіз де, тіпті кісі өлтіріп тастаған адамды көрсеңіз де, өзіңізді одан жоғары санамауыңыз керек. Өйткені оның қалай өлетіндігін, ертең Алланың алдындағы жағдайы қандай болатындығын білмейсіз. Өзіңіздің де жағдайыңызды білмейсіз. Қолыңызда ешқандай бір кепілдік жоқ, қолыңызда ешқандай гарантия жоқ. Сол үшін де ешкімнен өзіңізді жоғары санамауыңыз керек. Және сондай-ақ имам Ғазали рахмахуллах айтады: «Уәлә танзур илейхим биайни тағзими лахум фи хали дуняхум». Қолында дүниесі бар адамдарға оларды бір ұлықтау көзімен қарама деді. О, мынау бай, мынау Форбста жүр, мынау миллионер деген секілді оны бір ұлықтап, оны көтермелеп қарама деді. Фаинна дуния сағиратун индаллах, сағирун ма фиха. Өйткені дүниенің өзі Алла тағаланың алдында еш нәрсе тұрмайды деді. Ва махма азума ахлу дуния фи нафсик. Егер сен сол бай, ақшасы бар адамдарды қанша ұлықтайтын болсаң, сенің жүрегіңде олардың орны үлкен болатын болса, онда фақад азамта дуния, онда сен дүниені ұлықтап жатқан адамсың деді. Фатасқут мин айниллах, онда сен Алланың назарынан қаласың. Және солардың дүниесін алу үшін дініңді жұмсама деді. Кейбір адамдарда болады, білімі бар, біледі халал мен харамды, бір көмектесіп жатқан адам көмектеспей қалмасын деп, одан бір жамандықты көрсе айтпайды, харам істі көрсе айтпайды, кейде тіпті туралап пәтуасын да беріп жібереді. Имам Ғазали рахмаллах айтады, оның дүниесіне қол жеткізу үшін дініңді құрбан етпе дейді. Дініңді құрбан етпе. Кейін оның дүниесінен махрұм боласың деді. Кейін оның дүниесінен махрұм боласың, тіпті оның да назарынан қаласың деді. Егер біреу мысалы сізге келіп жалпақтап жатса, сіз де оны ұнатпайсыз. Не болды мынаған деген секілді. Егер олай болмаса деді, дүниесін беретін болса деді, онда дүниесінен беретін болса, сенің сол ісіңе разы болатын болса, онда онда сен жақсы нәрсені жаман нәрсеге ауыстырған адам болып табыласың деді. Және сондағы ешкіммен дұшпандыққа барма деді. Дұшпандыққа баратын болсаң, бұл сенің ойыңды мазалайды, дініңде, дүниеңде кетеді, олардың да дүниесі де, діні де кетеді деді. Яғни жалпы дұшпандық жақсылыққа алып бармайды. Тек қана бір жамандықты көретін болсаң, дініміз тыйым салған істі көретін болсаң, онда фатуади аф'алахумул қабиха, олардың сол жаман амалдарын жек көр деді. Ва танзуру илейхим биайнир рахма, бірақ олардың өздеріне мейірім көзімен қара деді. Өйткені олар сол ісімен тозаққа лайық болып жатыр. Енді тозаққа жанайын деп жатқан, тозаққа лайық болып тұрған
адамға мейірім көзімен қарамағанда басқа не істейсің дейді, ол бейшара ғой дейді. Және сондай-ақ уәлә ташку илейхим ахуалак, адамдарға барып шағымданып өзіңнің жағдайыңды мұңыңды айтпа деді. Алла тағала сені соларға тастап қояды деді. Соларға тастап қояды. Және сондай-ақ адамдармен әрдайым сенімен, мысалы сен олардың арасында болған кезінде қандай мәміледе болса, сен жоқ кезде де сондай мәміледе болуын күтпе дейді. Ондай адамдар өте аз деді. Мысалы, көбінесе адамдар солай. Сен бар кезде оның мәмілесі басқаша, сен жоқ кезде мәмілесі кейде басқаша болады. Сол үшін де, яғни адамдардың бәрінен екі жағдайда да бірдей болуын күтпе дейді. Уәлә татма фима айдихим, фима фи айдихим. Олардың қолындағын дәметпе дейді. Адамдардың алдында қор боласың деді. Және сондай-ақ оларға мұқтаж болмағандығың үшін оларға тәкаппарлық көрсетпе деді. Егер тәкаппарлық көрсететін болсаң, Алла тағала сені соларға мұқтаж етіп қояды деді. Егер бір бауырыңнан қажетіңді өтеп беруін сұрасаң, қажетіңді өтеп берсе, оған дұға жаса, иншалла ол бір пайдалы бауырың дейді. Егер өтеп бермейтін болса, онда оны сол үшін кінәлап жазғырма дейді. Мүмкін оның өзінің бір үзірі бар шығар, мүмкіндігі жоқ шығар. Және сондай-ақ уәлә таштағил биуағзи ман ла тара фихи махайил ал-қубул. Қабылдауы қиын болған, сөзің оған әсер етпейтін, мысалы қанша әрекет жасап көрдің, сөзіңді қабылдамайды, сөзіңді менсінбейді, ондай адамдарға уағыз айтып әуре болма деді. Ол сенен тыңдамайды, керісінше саған дұшпан болады деді. Және айтқан уағызың да жеңіл болсын деді. Жеке адамдарды шұқып тұрып, нұқып тұрып, сен деп немесе атын атап тұрып, ешқашан уағыз айтпа деді. Тіпті ол адамды біліп тұрсаң да олай жасама. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да олай жасамайтын болған. Неге адамдар бұлай істейді деп, кейбір адамдар жайында бір нәрсені естіген кезде пәленше түгеншелер деп айтпайтын болған. Неге адамдар, неге бағзы біреулер бұлай істеп жатыр деп Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтатын болған. Олардан бір жақсылық көрсең, жомарттық көрсең, соларды жомарт еткен, жүректеріне сол жақсылықты салған Аллаға шүкіршілік айт дейді. Аллаға шүкіршілік айт, және соларға мұқтаж етіп қоюдан пана тіле дейді, сол адамдарға. Егер олардан саған бір ғайбат жететін болса, мына жерде айтыпты басқа қылыпты деп, онда істерін Аллаға тапсыр, және олардың жамандығынан Алладан пана сұра дейді. Жатып алып, мен де оларға қайтаруым керек, мен де оларды ғайбаттауым керек деп онымен әуре болма дейді. Уәлә ташғул нафсака бил мукафаа. Яғни соғыларға қайтарам деп сонымен әуре болма, зияның артады деді. Өмірің босқа кетеді. Және уәлә тақуллахум лам та'рифу мауди'i. Және адамдарға ешқашан менің қадірімді білмедіңдер деген сөзді айтпа дейді. Керісінше, егер мен лайық болғанымда Алла тағала мені қадірлі етіп қояр еді, адамдарды жақсы көргізетін, жек көрдіретін Алла тағала соны жақсы біл дейді. Яғни бұлар мені бағаламады, қадірлемеді деген сөздерді айтып адамдарға ренжіме дейді. Олардың жақсы сөздерін тыңда, жаман сөздеріне керең бол дейді. Жаман сөздер айтып жатса, оған керең бол, яғни ешқашан тыңдама дейді. Және көптеген адамдармен араласудан сақ бол, өйткені сондай адамдар бар дейді, сенің қатеңді кешірмейді, үлкен қатең болсын, кіші қатең болсын кешірмейді, және оны жасырмайды, болмашы нәрсеге сенен есеп алады, азға да көпке де көре алмаушылық жасайды, сенен ынсапты болу талап етеді, өздері саған ынсапты болмайды дейді. Және сондай-ақ қателессең де, ұмытсаң да, олар ұмытқаныңды да, қателескенді де кешірмейді. Бауырларды саған қарсы өсекпен, ғайбатпен қайрап, саған қарсы салады деді, қарсы қылып қояды. Ондай адамдармен араласу зиян дейді. Ондай адамдармен араласу зиян. Сол үшін ондай адамдардан сақ бол, ондай адамдардың сыртқы жағы киім, ішкі жағы қасқыр дейді. Көзімен сені мазақтап тұрады, және сондай-ақ сенің кемшілігің барлығын тізіп жүреді деді. Ашуланған кезде бетіңе басып тастау үшін кемшілігін тізіп жүреді деді. Шынында да кейбір адамдармен, мысалы, сөзге келіп қалсаңыз, кішкене ашуланып қалса, сізге барлық нәрсені ана жерде үйтіп едің, мына жерде бүйтіп едің деп, былайша айтқанда, бағанағы сізден кемшілік деп білген нәрселердің барлығын сізге тізіп береді. Ондай адамдармен араласудан
сақ бол дейді. Және сондай ақ сенің тәжірибеңнен өтпеген адамның махаббатына арқа сүйеме деді. Ал тәжірибеден қалай өтеді? Онымен бір жерде ұзақ тұру, оның мансапқа келген кезде, мансаптан кеткен кезде, бай болған кезде, кедей болған кезде қандай болғандығын көру арқылы, онымен бірге сапарға шығып, және сондай ақ ақшада араласу, сондай ақ оған ісің түсіп, мұқтаждығыңды өтеуі, осы нәрселерді көрмей, былайша айтқанда, яғни тәжірибеңнен өтпеген адамның махаббатына қатты арқа сүйеме дейді. Ал егер осындай жағдайлардың бәрінде тәжірибеден өткен адам болатын болса, жақсы адам болатын болса, онда ол үлкен болса, оны әке тұт, егер кіші болатын болса, оны іні тұт, егер құрдас болатын болса, бауыр тұт. Ондай адамдар, иншалла, саған екі дүниеңе де пайдалы дейді. Яғни бұл жалпы адамдармен араласудағы әдептер, міндеттер болып табылады. Енді көршінің ақысы, туысқанның ақысы деген секілді мәселелер бар. Оны Алла насіп етсе, келесі дәрісімізде үйренетін боламыз. Алла субханала тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астағфирука.